Қалай, братишка? О, сау болсын. Уалейкумассалам. Аман болсын. Нормально. Қалай? Аман болсын. Что там, мистер? Не проблема? Братан, біреміз екі проблема болып тұр ғой. Да? Е. Қасиятқа кіріп кеткен екенсің ғой, е? Плотно кірдім ғой қасиятқа, братан. Кімдер ол? Кім мазалап жүр? Айт маған. Айт. А, сон. Мына өмір көрген, шешіп бере алады деп, әйтеуір менен бұрын ит көйлекті бұрын тоздырған ғой деп өзім шақырдым ғой, братан. Айтсаңыз, не проблема болды? Не, айтшы ма? Қызға ғашық болып қалдым, братан. Не дей? Қызға ғашық болып қалдым деймін. Хе-хе. Ой, сен де қуады екенсің, таза. Сол қызға ғашық болып қалған үшін мені шақырдың мені? Ой, сен де. Мен бір проблема болып қалған екен, бір біреуіме ілінісіп қалған екен. Бір қасаққа конкретті кіріп кеткен екен деп, жетпесем жұмысын бәрін тастап. Не, ғашық болып қалсаң сүй қызды, не дейсің маған? Ол қуасыз деп, бір қызға ғашық болдым деп. Сонша жұрт шулады. Братан, қандай бір қыз? Екі қызға бірдей ғашық болып қалдым деймін. А, екі қызға ма? Екі қызға бірдей ғашық болып қалдым. Ой, ол да проблема емес, мен айтайын. Ол да проблема емес. Ей, кезінде 8 қызбен қатар жүрген мен. 8 қызға ғашық болдым. Сонша жеңгеңді таңдап алдық қой. Таңдаса сөйтіп, мысалы болады мысалы. Екеуін біреуін тұрады, ал мысалы да. Екеуін қара. Там, мінездерін қара, ақылын қара. Братан, екеуі де сұлу ғой. Фигура десең фигура. Да? Жүзге жүз ғой екеуі де, жүзге жүз. Суреттері бар ма? Бар ғой, братан. Берші көрейін. Вау, базар жоқ. Мына қыз ба? Иә да. Уу, мына екіншісі ма? Екіншісі ба? Мынау қай жылдан? 99. Мынау ше? 2000. 2000 ба? Вкусты білесің ғой, братан. Екеуін қатар алып қатын қылатын екен, е? Екеуін ала салар едім ғой, братан. Жағдай жоқ та просто. Қиын екен, шынымен, е? Мынан қарасаң, мынау әдемі, мынаған қарасаң, анау әдемі. Бірінен бірі өтті ма? Бірінен бірі өтті мынау. Братан, ақыл айтшы. Айтшы ақыл, айтшы, братан. Е, қиын мәселе. Негізі, бауырымда бізде ғашық болдық қой. Бірақ, білемін да, не істеу керек ондай положенияде, ондай ситуацияда 8 қызбен қалай жүріп білдірмеу керек? Айтшы, братан, 8 қызбен жүрдің ба? Иә, мысалы, бірақ біреуге айта алмайсың да. Махаббатта ұстаз болмайды да. Бол. Братишка, түсіндің ба сен? Братан, айтшы ақылыңды, айтшы. Қиын енді. Енді бұндай кезде жүрекпен ақылдасу керек қой. Немен? Жүректі тыңдау керек адам. Жүрегіңді тыңдашы. Не дейді жүрегің? Сен тыңдап көрдің ба жүрегіңді? Жүрегің не дейді жүрегің? Қатының біліп қойса, айырып ағыңды айырады дейді. А? Не дейді басқа жүрегің? Оны жүрегің айтқан істе енді. Братишка, енді определись өзің. Қыз қымбат па, айырып ағың қымбат па? А? Братишка, базар жоқ саған.